Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Бүгін Алматыдан автостоппен саяхатқа шыққан 74 жастағы зейнеткер шахарымызға келді. Әбілтай Шайхов жолға күні кеше шыққан болатын. Қария сапар бойы ақысыз кез келген көлікті тоқтатып, Астанаға дейін жетпек. Әбілтай Шайхов, ұлттық қорғау комитетінің құрметті ардагері, бүгінде зейнеткер. Алматы қаласының тумасы осы жолғы сапарын автостоппен ұйымдастыруды жөн санаған. Яғни Әбілтай Шайхов жол бойында кез келген көлікті тоқтатып, Қарағандыға дейін жеткен. 74 жастағы қарияның бұл үшінші шеруі. Зейнеткер былтыр тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай 9 күндік велошеруге шыққан болатын. Айтуынша, аталмыш акциялар қарияға күш-жігер беретін көрінеді. Мен жай жүріп өтейін деп едім. Сосын автостоп дегенді ойлағанда бұндай қазақтың именно ауыз бірлігін білдіретін сөзі сондай. Жаңа келісесіздер ме? Толк мен айтқан кезде өз туысқан жолдастарымнан басқа, вот қазір қараңыздар, мына ішінде де жолдастарым толып отыр. Барлығы звонить етіп, Алматыдан Астанаға дейін қазір әр неде күтіп тұрды, әр жағына. Көбісі өкпелеп қалды, мен тоқтап күттім, уақытым болмады өйткені. Сонда это қазақтың именно сонда ауырбаушылығы, қонақжайлылығы, ада осындай бірін бірі жақсы сыйлайтынын, отырып мен соның сезімін алып келатырмын. Экспо 2017 көрмесіне автостоппен саяхат атты акциясы 10 шілдеден бастау алған болатын. Үш күнге созылған сапар барысында Әбілтай Шайхов әр қалаларға тоқтап, халықаралық көрмені көруге халық арасында үндеу жариялап отырған. Мінегі 25 шақырымға созылған сапар барысында Әбілтай Шайхов пен қоса арнайы көлікпен фото-видео түсірілім жүргізген журналистер бірге ерген. Сонымен қатар әр жол бойында қарияға әріптестері мен жолдастары қолдау көрсетіп отырған. Ал Қарағанды қаласында зейнеткерді Қарағанды облысындағы ұлттық қауіпсіздік комитеті, ардагерлер кеңесі мен Динамо дене шынықтыру қоғамының төрағалары қарсы алды. Ну, во-первых, я хочу сказать, мы очень рады приветствовать на Карагандинской земле. Әбілтай Шайховты Қарағандыда қарсы алғанымызға өте қуаныштымыз. Осындай акциялар қаламызда көптеп ұйымдастырылса екен. Өткен жылы да біз бұл кісіні күтіп алған болатынбыз. Автостоп саяхаты АҚШ, Европа сынды дамыған мемлекеттерде кеңінен танылған. Мұндай сапардың бір тиімділігі ешқандай ақысыз тегін жол бойында кез келген көліктерді тоқтату арқылы діттеген жерге жетуге болады. Сонымен қатар жаңа таныстарды да таба аласыз, дейді саяхатшы Әбілтай Шайхов. Аталмыш акцияның соңғы нүктесі ертең Астана қаласында тоқтамақ. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.